Жазушы Зинеп Ахметова жамбылдық жұртшылықпен кездесу өткізді. Әдеттегідей жиындар емес, бұл жолғы пікірлесу емін-еркін сұрақ-жауап форматында болды. Жазушымен кездесіп айтқан тілшімізге кезек береміз. Еркін форматта өткізілген жиында жазушы халықтың түрлі сұрақтарына жауап беріп, әуезді әңгімелерін айтты. Ел анасы бала тәрбиесіне қатысты ой пікірімен ашық әңгімеді кейін құрды. Қазақ елінің бойындағы ұлы қасиеттің сақталу жайында тағылымды тәжірибелермен бөлісті. Ал 50 жыл еліп сәлем салып, қазақлық қаймақты қалқытпай келген асыл жар, аяулы келін бүгінде көпшіліктің көңіл толқынында тербелуде. Жазушы Бауыржан Момышұлысында таутылғанның келіні болу үлкен құрмет екенін айтады. Зейнеп Ахметова да келін болу үшін Бауыржан Момышұлындай атаң болу керек дейді әңгіме барысында. Елім жылдың ішінде Зейнеп Ахметованы тұлға ретінде бірінші рет шақырып отыр. Бір жағынан ойладым, бұл құрмет Бақытжанға лайық еді. Мені ел атам арқылы танып біліп жатады, ол кісі болмаса мен кіммін дейді. Айтпаса да анық, жұрт аузынан түсірмей мақтайтыны белгілі. Ал мен мақтаудан қорықпаймын, өйткені оның бәрі атаға арналған. Егер мен атаның келіні болмасам, соншалықты мақтау естімес бедім. Мен бақытты келінмін дейді. Бірақ сондай, сол бүкіл алталаштың ардақтысы болған, есі қазаққа ортақ, сол адамның қолына су құйып беріп, біраз жыл болса да қызметін істеп, қолына су құйғаным үшін мен өзімді бақытты санаймын. Жиналған жұртшылық әр сөзін ұйтқып тыңдады. Өнегелі әңгімемен өрілген кездесу біразға дейін көпшіліктің көңіліне қалары сөзсіз. Меруерт Тоқмолдаева, Азат Байтемір, Шет-Шет Ньюс.